Достар, сәлем. Біз Сәлем, достар. Абу-Даби қаласына кетіп бара жатырмыз. Бүгін блогты сол жақтан өткізетін боламыз. Күшті-күшті локацияларға баратын боламыз. Бір күн бізбен бірге болыңыздар. Арсен отыр мына жақта. Не дейсің, Арсен? Ана тіркелгендер лайк басыңдар. Аха. Тіркелгендерге не істейміз? Дубайский шоколад апарып береміз ба? Дубайский емес, iPhone 16 Pro. Ранида, что там? Сен не дейсің? Не? Не? Сол, достар, бүгінгі блогта бізбен бірге болыңыздар. Мына жақта Алиша отыр. Бүгін сіздерге қызықты күшті нәрселерді көрсететін боламыз. Біз келдік. Достар, біз Секвойяға келдік. Достар, Ішінде қандай қызықтар болады? Комментарий жазыңдар. Иә. Қазір кіреміз, ішінде күшті болады. Қай қандай қызықтар болады? Пингвин көреміз, пингвин. Пингвин көреміз, музейді көреміз. Ақбіж осы ішіне кірген кезде біз сіздерге пингвин сондай тасбақаларды көрсететін боламыз. Ой, кеттік. Иә, иә, тасбақа тұр. Жүріңдер, қазір кіреміз. Анау, достар, американский горка бар екен, біздің Ранида біліп қалды. Ау, Жақта бассейн болуы мүмкін. Ау. Жақта бассейн болуы мүмкін да. Міне, достар, қараңыздаршы. Өте күшті жерге келдік. Пингвин көреміз. Пингвин көреміз. Вау. Достар, біз кіріп бара жатырмыз ішке. Қараңыздар. Вау, күштісін-ай. Мәссаған. Не деген әдемілік. Ух ты. Билет жіберді ма сіздерге? Лифтке отырдық біз. Көтеріліп жатқан шығар. Қазір 5 минут дейді ғой. Дәне өткізіп қарай. А, мына жақтан шығады екенбіз. Ух ты, достар. Вау. Не деген күшті. Қалай кіреміз енді? Вау, достар, қараңыз. Ой, біздің Алиша недовольна болып жүр. Кеттік, жүріңдер. Достар, біз ішке кірдік. Қараңыздар, өте керемет. Балықтар қараңыздар. Мама, мама, фильмдағы. Немо, Немо ғой, мына Немо балықтар ғой. Достар, көрдіңіздер ме мына балықты? Немо көрген. Мама. Достар, бірақ Ана достар. Дорис деді ғой анау балықтың аты, иә? Дорис. Немо балықтарындағы Дорис қой анау. Кеттік, ары қарай көреміз. Күшті екен, иә? Иә. Күшті, күшті, достар. Мә, не деген күшті қылып жасаған. Қараңыздаршы. Мә, таң қалып тұрмыз. Мә, ана жақта акула бар, достар. Келіп жатырмын, келіп жатырмын. Міне. Акула. Ана. Қара балық. Акула. Қара балық, мама, қара балық. Қара балық. Мына жақта кетті акула. Акуланың баласы. Акула, акуланың баласы ғой. Міне акуланың баласы. Мальдивте бұлар кәдімгідей судың жағасында жүре береді. Келесі барғанда. Көрінді ма? Достар, мына акуланың баласын көрдіңдер ма? Кәдімгі акуланың баласы. Иә, кеттік ар жаққа. Ана жақтағы нені қараңдар. Тоже ана жақта да балықтар бар екен. Мә, достар, мынаны күшті қылып жасаған. Ең прям күшті. Қане балықтар? Міне акуланың балдары. Акуланың балдары жатыр. 这鲨鱼应该有鳍嘛？ Уә, мына жақта да жатыр ғой. Созылып. 吃鱼翅。 Демалып жатыр. 哎呦呦，哎呦呦， Арсен қорқып кетті. Достар, мынаны қараңыздаршы, аквариум. 往里，再往里把脸露出来，再往里，对对，阳光照在你脸上，回头。哎。Мама, балық көрдім, акула. Мультфильмдағы балықтар жүр, иә? Қарашы. Әкел, әкел мынаны. Ух ты, мына жақта балық жүр. Достар, мынаны қараңдар. Бұны не атасы? Итбалық па, қандай? Ит па? Иә, кішкентай, кетті, кетті, кетті. Мама. Вау. Глобус. Ма, Антарктида мына жақта. Кеттік, пингвин көреміз. Арсен. Мына жақта пингвин бар екен. Кеттік, пингвин көреміз, жүріңдер. Сосын ана жаққа кіреміз, иә? Андай морж көреміз андай. Вау. Достар, мынаны қараңыздаршы, Антарктиданы. Алға қарай жүрсек. Алға қарай. Мына жақта не бар екен? Мына жақта не бар? Вау! Прям күшті екен. Ема, астына түсіреміз қазір. Вау, достар, не деген әдемілік мынау. Жерде? Куртка кигізеді, иә. Мен куртка киіп аламын, мына жерде. Мына жақ па? Опа, Антарктида жаман суық. Ана қыз не істейміз? Үстеріңе киіңдер, тоқта. Үлкен. Достар, біз пингвинге кірдік, Антарктида. Вау! Не деген? Пингвин мына жақта жүзіп жүр ана. Пингвин жүзіп жүр. Мына жақта пингвин жүзіп жүр. Вау! Күштісің, а? Түсеміз, түсеміз қазір. Вау, достар, қараңыздаршы. Достар, мына пингвиндерді қараңыздаршы. Мама, шығайықшы, жаурап отыр. Міне, мам, мына шын бар ғой, Қазақстан болып кетті. Антарктида ғой шынымен, қараңыз. Мына жақта кәдімгідей киіп алған ғой. Аты білмеймін. Вау, қараңыздар. Жаурап қалды. Кеттік па? Жүр, Алиша. Мама, анау жағын күліксіман. Қаяққа, басқа жаққа барамыз. Роботыман. Достар, біз тамақтануға келдік. Осы жерде міне пингвиндер ұшып айдалып жүр. Мына жақта тамақ жеуге келдік. Тамақ жейікші. Міне пиццамен не алдық. Қараңыздаршы, пингвин. Астында адам жүр ғой. Астында адам жүр, қараңыз. Өте керемет. Адам жүр, мынаны сүртіп жүр ғой, мама. Тазалап жүр. Тазалап жүр ғой. Вау. Қандай күшті екен, иә? Достар, пингвинге тамақ беріп жатыр, балық. Тамақ беріп кетті, тамақ. Вау. Қараңыздар, пингвиндер. Вау! Вау! Осыны айттың ба сен? О, достар, қараңыздар, фламинго. Вау! Қандай күшті. Ұстауға болмайды дейді. Вау, мынаны қараңыздар, достар. Мама, фламингоны ұстауға болмайды. Болмайды, иә. Ұшып алмасын. Достар, фламингоны көрдіңдер ме? Өте керемет. Қараңыздаршы. Мама, ішінде не ұнаған? Не деген сұлулық. Кеттік, мына жақты көреміз енді, достар. Дельфин, фламинго. Фламинго. Достар, сіздерге қайсысы ұнады? Фламинго ма или дельфин ба? Қайсысы? Не, дельфин емес. Пингвин ба, қайсысы ұнады? Комментарияға жаза кетіңіздер, иә? А, пингвин не ұнады? Қайында, мына жаққа қарап айтсайшы, саған не ұнады? Маған дельфин, ей, Пингвин. пингвин мен қоқай қазы. Айша, саған қайсысы ұнады? Фламинго. Пингвин. Пингвин ұнады. Пингвин ұнады. Қайсысын ұнады, Арсен, саған? Маған ба? Иә. Маған тек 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 ит балық ұнады. Пингвин ұнады маған, секіргені. Достар, Моана мультигін кім көрген? Мынау Моананың несі ғой, қараңыздар, персонаждары. Біз көргенбіз, біз. Мама, ана Моананың досы сөйлейтін. Ана кішкентай балықтар жүр. Дельфин бар екен, қайда екен? Дельфин көрейік, кет. Ана жақта ау деймін. Достар, дельфин көреміз, дельфин. Дельфинге барамыз, жүріңіздер. Ана, иә, сол жақта. Жүріңіздер. Достар, мында маймылдар бар екен, мында маймылдар, келіңіздер. Мама, мына жақта туалет жатыр. Мама, Попугай ма? Иә, жасыл мен жасыл төбелесіп. Ананың астында тамақ жейтіндер бар екен ғой. Барлық неде бар ау деймін. Достардан қараңыз, павлинді. Ең әдемі. Ана жақта бізде дельфин бар, дельфин. Қараңыздар. Дельфин ше? Мужик екен. Үйреніп алыпты. Әйел, саған ұнады ма? Міне, достар, біз келдік, мына жаққа Достар, келдік. мен менің менің туған күнім ертең болады. Мені құттықтап қойсаңыздар болады. Иә, комментария жазып, Раниданы құттықтап қойсаңыздар болады. Оған да арнайы бөлек блог түсіретін боламыз. Біздің Ранида Дубайда тойлайын деп жатыр туған күнін. Нешке толасың? 8-ге. 8-ге толасың. Ертең, достар, ертең пляжға барамыз. Иә, Ранида туған күнін пляжда өткізеді, яхтаға барамыз, иә. Туған күнімде Қыздар, қараңдар да. Не мынау? Вау, ойбай, ойбай, беріп тұр. Достар, мынаны қараңыздаршы. Вау! Скат. Сен шайтаны. Қандай теңіз шайтан? Тиісуге болмайды дейді. Окей. Окей. Достар, тиісуге болмайды дейді. Қараңдар. Вау, мына дәуін қараңдар. Шайтаны ғой мынау. Дәу, дәу, дәу. Балаларымен жүр. Біздің Арсен мынаны теңіз шайтан дейді. Сіздер аттарын білсеңіздер, комментария жаза кетіңіздер. Енді, мама, А, ритуал қойында осындайды теңіз шайтан деп айтқан бізге. Кім айтқан? Сол ритуалды қойында А, көрсетеді да, теңіз шайтаны деп наушникпен береді. А. Біз Арсен теңіз шайтан дейді, сіздер аттарын қандай деп ойлайсыздар? Ойбай, мама. Комментарияға пишите. Достар, мынаны қарасаңыздаршы. Давай, киді. Ложи. Дельфин. Барсай қасына, суретке түсеміз, кел. Дельфин. Кел. Суретке түсеміз, кел. Адам ғой ішінде, адам. Қорықпа. Кел. Біздің Айша. Достар, мына жерде ит балық па, қандай еді ана? Сасығы. Иістері сасық екен енді шынымен. Көлдері ғой. Оттар. Мама, бағана ғана осы жерге келген жоқпыз ба? Ана жақтан өткен жоқпыз. А, біз ар жақтан келген екенбіз, достар. Мына жақтан, мына жақтан түсіріп жіберейік та, кет. Достарға көрсетейік. Қараңдар, мына жерден түсір. Міне, міне, достар, қараңыздар. Вау. Не болды? Әне. Ит балық. Мынау не бетіндегі? Қайда кетті ол? Көріп тұрсыздар ма, достар? Қайда кетті ол? Міне ғой. Сен көріп тұрсың ба? Иә. Қайда? Мен көрмей тұрмын что-то. Келмей қойды ғой. Кетіп қалды. Кетіп қалды, достар. Ана, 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 ана. Әне. Кеттік, кеттік. Мына тамақтар, иә? Тамақтары. Жүріңдер. Иә. Басқа локацияға барамыз, жүріңдер. А, достар, Раниданың образы қалай? Ана шығып Күшті ма? залып. Қалай ойлайсың? Айша тоңдым дейді. Айша жаурады, не салқын екен шынымен. Иә, біздің Ранида модница такая. Айт, айт. Достар, бағана дельфин көрдік ана жақта, ана жарып тұр. А, ана дельфинмен суретке түстім. Достар, біз астынан түстік, астындағы этаж. Вау! Жаңағының асты ғой. Иә? Міне, достар. Мынаны қараңыздаршы. Вау, жаңағы скаттың астыңғы бөлігі. Ух ты, давай суретке түсейік. Мама, бұл жаман ғой ана ақталы. Жаман емес, ей, әдемі ғой. Қарашы. Достар, мыналар көбелекті көріп қалды. Көбелекпен суретке түсемін дейді. Қараңдаршы. Ух ты! Күшті көбелек. Давай, Арсен, түсесің ба? Вау. Достар, біз, вау, қараңыздаршы. Мәссаған! А, ух ты! Күштісің ай! Әне. Ал, достар, мына видті енді айта алмаймын. Сіздерге де жұғысты болсын. Вау, бәсе, бәсе, астына түсіп көру керек еді. Астына түсеміз. Ебай! Мәссаған, достар. Астына түседі екенбіз. Достар, мына видті қараңыздаршы. Мәссаған! Вау! Ұнады ма? Мама, анау осында. Да, осы қатты қараңыздаршы. Ана телевизордан ше бүйтіп жүрген. А? Иә, Бүйтіп қазір жүрген. ана немен бүйтіп түсейік та, сонымен ана жақты көрейік. От души. Достар, бүгін мен біздің блогымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Арнаға тіркел, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Иә, бүгінгі қай локация ұнады, соның барлығын комментария жаза кетіңіздер. Біз тағы да келеміз Абу Дабиға, Си Уорлдқа. Өте қатты ұнады бізге.